Сәлем достар, мен Айгерім. Бүгін мен сіздермен өз тағдырыммен бөліскім келеді. Бұл жай ғана әңгіме емес. Менің өмірімнің ең ауыр, бірақ ең шынайы беттері. Маған оңай емес, бірақ мүмкін менің оқиғам біреуге ой салар, біреуге үміт пен дем берер деп сенемін. Кейде бір адамның сыры басқа біреудің жүрегіне жол табады ғой. Бұл менің шынайы өмірімнен алынған сыр. Әр сөзім жүректен шыққан. Егер сізге бұл оқиға әсер етсе, пікір қалдырып, ойыңызды жазыңызшы. Себебі мен әр хатты оқимын. Маған сіздердің демеулеріңіз керек. Сіздердің әр сөзіңіз маған күш, ал сіздердің түсінігіңіз ең үлкен қолдау. Тек бір өтінішім бар. Соңына дейін тыңдаңызшы, мүмкін дәл сізге керек жауап осы әңгіменің ішінде болар. Дәл қазір мен үйдемін. Естіп отырған шығарсыздар. Балам ойнап жүр. Ал мен сіздерге осы әңгімені жазып отырмын. Қазір мен бақыттымын, бірақ бұған оңай жеткен жоқпын. Менің өмірімде көзге көрінбейтін, бірақ жүректе із қалдырған күндер өте көп болды. Сондықтан бүгін мен бәрін еш бояусыз шынайы түрде баяндауға дайынмын. Бұл менің тағдырым, менің өткенім, менің сабағым. Мүмкін менің өмірім біреуге ой салар, біреуге күш, біреуге сенім берер. Мен Ержанмен бір кеңседе жұмыс істеймін. Біз бір-бірімізге ешкім емеспіз, жай ғана әріптеспіз, тең дәрежедеміз. Мен қағазға икемді, ұқыпты, барлық уақытында істейтін адаммын. Ал Ержан жеңіл жол іздейтін, кейде тіпті өз жұмысында біреуге итере салатын. Бірақ ол өзгеше. Сөзі жұмсақ, күлкісі өзіне тартымды. Әзілдеп, кейде көзін қысып, әріптес қыздарды күлдіртіп жүреді. Ал мен басында мән бермедім, бірақ уақыт өте келе, оның әр әрекеті менің назарымды өзіне аудара бастады. Бір түрлі сезім пайда болды. Жай қызығушылық па, әлде басқа ма, өзімде түсінбедім. Бір күні жұмыс бастан асып, мен үлгермей жатқанымды айттым. Сонда Ержан, бүгін бірге қалайық, бәрін екеуміз бітірейік, деді. Мен көп ойландым, бірақ келісіп қойдым. Сол түні кеңседе екеуміз ғана қалдық. Ержан мені сөзге тартып, кейде көзіме тік қарады. Бір сәтте оның қарасынан ыстық сезім, сенім, тіпті әлсіздік байқадым. Мен неге екенін білмеймін, оған жақындай түстім. Сол түні бәрі өзгерді. Сол оқиғадан кейін бір аптадан соң жұмысқа қайта келдім. Үстелдің үсті қағазға, есепке, хаттамаға толып кетіпті. Бір сәт кетіпті, мен болмасам бұл кеңсе тоқтап қала ма деген ой келді. Ержан орында отыр. Әдеттегідей сенімді, жайбарақат, күліп тұрып, қалғалай сұлуым, деді. Қолындағы папканы үстеліне тастай салып. Мен көзіме қарамай, жай ғана, жақсы, бәрі бұрынғыша, дедім. Ол болса баяғы қалжыңмен көзін қысып, баяу сыбырлады. Бәрі бұрынғыша емес қой. Бұл сөз менің ішімде тағы бір дір еткізді. Кешегі сезім, сол түні болған нәрсе ойымнан кетер емес, бірақ өзімді ұстап, жұмысқа кірісуге тырыстым. Қағаздар көп, Ержанның да жұмыстарының біразын маған іліп қойған. Мен үндемедім, көмектескім келді. Бәлкім әлі де жақсылық күттім. 3 күн, 3 түн өтті. Мен жұмыстан ең соңғы болып шығам. Таңғы 8-де келем, түнгі 10-ға дейін отырам. Көзім қызарып, басым айналып, шаршау бойымды билей бастады. Бұл жай ғана шаршау шығар, деп өзімді жұбаттым. Бірақ 4-ші күні таңертең бәрі өзгерді. Көңілім жүріссіз, денем тітіркеніп, жүрегім айни берді. Басында суық тиген болар деп мән бермедім. Бірақ күннен күнге әлсізденіп бара жаттым. Бір күні Ержан кеңседен шығып бара жатып маған бұрылды. Айгерім, сен соңғы кездері бір түрлі жүрсің. Жүзің сұр, не болды? Мен басымды шайқадым. Ештеңе, жай ғана шаршадым. Ол иығымнан ұстап, жымиып, дем алып ал, әйтпесе мен сені тағы жұмыстан босатып алам ғой, деді әзілдеп. Оның күлкісі мен үшін бұрынғыдай емес. Бұрын ол күлсе менің ішім жылитын.
Ал қазір керісінше жүрегім ауырады. Өйткені мен білем, ол әркімге сондай жылы сөйлейді. Ол маған ғана емес, кеңседегі басқа қыздарға дәл сондай көзқараспен қарайды. Сол күні үйге келген соң айнаға ұзақ қарадым. Көзімнің астында көлеңке, өңім бозарған. Кеудемді бір қорқыныш биледі. Ертеңіне таңертең жұмысқа бара жатқанда басым айналып, баспалдақта талып қала жаздадым. Сол кезде алғашқы рет ой келді. Мүмкін менің жай ғана шаршаған жоқ шығармын. Түстен кейін дәріханаға кіріп тест алдым. Үйге жеткенше жүрегім дүрсілдеп, қолым дірілдеді. Жуынатын бөлмеге кіріп, терең дем алдым да бәрін жасадым. Секундтар өтті, минуттар өтті. Қолымдағы тестке көзім түсті. Бір емес, 2 сызық. Мен тоңып қалдым, уақыт тоқтап қалғандай. Бір сәтте бәрі есіме түсті. Сол түн, сол сөздер, оның күлкісі, менің сенімім. Жүрегім ауырды. Бұл мүмкін емес деп сыбырладым. Бірақ дәл сол сәтте ішімнен бір дауыс шықты. Ал енді не істейсің, Әйгерім? Қолымнан тест түсіп кетті. Еденге соғылған дыбыс жаңғырып кетті бөлмеде. Жауап жоқ, тек үнсіздік. Кешкісін Ержан жазды. Ертең кеңседе боласың ба? Маған сенімен 1-2 маңызды қағаз жөнінде сөйлесу керек. Мен экранға ұзақ қарадым. Терезенің сыртында жаңбыр жауып тұр. Саусағым телефон экранында тұрып қалды. Айтайын ба? Жауап жазуға батпадым. Жаңбыр тамшылары әнектен төмен сырғып барады. Мен өзімді сол тамшылардай сезіндім. Бір бағытсыз түсіп бара жатқандай. Осылайша менің өмірімнің ең күрделі кезеңі басталды. Бірақ бір сұрақ ішімде қалып қойды. Мен жай шаршағанмын ба? Әлде шынымен бе? Бұл 2 сызық қателік емес пе? Таң тағы атып келеді. Көзім іскен, ұйқы жоқ. Бір түнде менің өмірім төңкеріліп түсті. Қолымдағы тестке қараған сайын жүрегім тағы сыздап кетеді. 2 сызық. Бір кішкентай белгі, бірақ өмірімді толығымен өзгертетін таңба. Кеңсеге баруға қорықтым. Бірақ барам. Менің орным, менің тынысым сол ғой. Есіктен кіргенім сол еді. Ержан баяғыдай жайбарақат күлімдеп қарсы алды. Менің сенімді көмекшім келді ғой. Көңіл күй қалай? Мен үнсізбін, тынысым ауыр. Жарайды, үндемеш, түріңе қарасам бәрі айтылып тұр, деп күліп, тағы баяғы көзін қысты. Сол сәтте ішімнен бәрін айтып тастайын дедім. Мен сенен бала көтердім деп, бірақ тілім бармады, өйткені оның жүзінен ешқандай жауапкершілік көрмедім. Ол жай өмірді ойын көретін адам. Мен болсам, сол ойынның құрбаны болдым. Күн артынан күн өтуде. Мен өзімді жайсыз сезіне бастадым. Таңертең жүрегім айнып, иіс сезбеймін. Әйел адамның бұл жағдайдағы күйі қандай екенін дәл мен сияқты басынан өткермесе, ешкім түсінбейді. Бір жағында қорқыныш, екінші жағында үміт. Бір күні Ержан кабинетіне шақырды. Қолында жаңа келісім шарттар бар екен. Әйгерім, мынаны тез реттеп берші, кешке тапсыру керек. Мен ауыр басымды көтеріп үнсіз қағазды алдым. Бірақ басым айналып, орындықтан тұра алмай қалдым. Саған не болды? Деді ол жақындап. Жай басым айналды. Түсте дұрыс тамақ іш, әйтсе мен өзім апарып тастайын, деді баяғы еркелікпен. Оның дауысы бұрын маған жылулық сыйлайтын. Қазір тек ашу. Мен енді сезіп отырмын, ол тек өз пайдасы үшін жақын. Жұмысым, есептерім, қағаздарым, бәрін мен істеймін. Ал алғыс бәрі оған кетеді. Түстен кейін кеңседе шу шықты. Қыздар арасында сөз тарапты. Ержанның үйленгелі жүрген қызы бар екен, деді бірі. Мен орнымда қатып қалдым. Тойы жақында дейді әлгі қыз. Осы ғимаратта 2-ші қабатта істейді екен. Құлағым шыңылдап, жүрегім суып кетті. Мүмкін өтірік шығар, мүмкін басқа Ержан шығар.
Бірақ дәл сол сәтте есік ашылып, ішке сол қыз кіріп келді. Көркем, сәнді киінген, көзі жайнап тұр. Ол Ержанның кабинетіне тікелей кіріп кетті. Ішімнен бір нәрсе үзіліп кеткендей болды. Қолымнан қалам түсіп кетті. Жүрегім ауырып, бір сәт орнымнан тұрып, дәлізге шықтым. Терең тыныстай алмадым. Қабырғаға сүйеніп тұрдым. Сол түні мен ұйықтай алмадым. Қолым ішіме барып, баяу сипадым. Кішкентай жүрек, сен кінәлі емессің. Келесі күні бәрін анықтау үшін бардым. Ол кабинетте еді. Мен кіруге батпадым, бірақ іштен күлкі, сыбыр, бір әйелдің нәзік дауысы естілді. Құлағымды есікке тақап едім. Олар күліп отыр. Олар бірге. Ол менің баламның әкесі, бірақ дәл қазір басқа әйелдің құшағында. Сол сәтте көзімнен жас ыршып кетті. Қолыммен аузымды жауып, тынысымды әрең ұстадым. Есікке қарап тағы бір рет қарадым. Ол оның үстінде отырған қызды құшақтап күлді. Әлем айналып кеткендей болды. Мен артқа бұрылдым. Көзімнен жас сорғалап, жүрегім жұлқына соғып тұр. Жұмыстан шықтым. Қолымда бірақ ой. Енді бәрі бітті. Бірақ ішімдегі кішкентай өмір мені тоқтатпады. Ол өмір менің үмітіме айналды. Сол күннен бастап мен бәрін үнсіз көтердім. Ержан менің бар екенімді ұмытқандай, ал мен оны ұмыта алмадым. Бірақ өмірде бір сәт келеді. Сол кезде бәрі өзгереді. Мен оны әлі білмесем де, дәл сол сәт жақындап келе жатқандай. Арада бірнеше апта өтті. Мен жұмысқа бармадым. Телефоным үнемі үнсіз. Кейде түн ортасында оянып, ішіме қолымды қойып тыңдаймын. Кішкентай жүрек соғып жатыр. Мен жалғыз емеспін. Бірақ сол жалғыздықтың ішінде жүрегімнің бір бөлігі жанып кетті. Бір күні есікті біреу тарсылдатты. Көзімнің алды бұлдыр, денем әлсіз, бірақ орнымнан тұрдым. Есікті аштым. Ол Ержан. Көзінде өкініш пе, әлде жалған мейірім бе, айыра алмадым. Әйгерім, деді баяу. Даусы дірілдеді. Мен бәрін білем, саған ауыр болғанын түсінем. Мен үнсіз тұрып қалдым. Ол ішке кіріп, айналаға көз жүгіртті. Бөлмеде бала киімдері, дәрі-дәрмек, қағаздар. Сен жүкті ме едің? Деді ол таңырқап. Мен басымды изедім. Қашаннан бері? Сол түннен кейін, дедім сыбырлап. Ол бір сәтке қатып қалды. Сосын қолыммен шашын уқалап терең күрсінді. Әйгерім, мен ақымақпын. Бәрін бұзып алдым, бірақ мен сені жақсы көрем. Оның әр сөзі менің жүрегіме ине болып қадалды. Бірақ менің көзімдегі бұрынғы әлсіз Әйгерім жоқ. Жақсы көресің бе? Деп қайталадым. Иә, сенсіз өмір сүре алмаймын. Мен күліп жібердім. Ал кешегі қыз ше? Ол үнсіз қалды. Жауап жоқ. Бөлменің іші тып-тыныш. Тек менің жүрегім дүрс-дүрс етеді. Бала қозғалды, мен оны сездім. Ержан, мен саған ренжідім. Бірақ баламның әкесі болған соң өшпенділік ұстағым келмейді. Мен кешірем, бірақ ұмытпаймын. Бұл екеуі екі түрлі нәрсе, түсіндің бе? Ол маған жақындап қолымды ұстағысы келді. Мен шегіндім. Әйгерім, мен бәрін түзетем. Жоқ, Ержан, сен тек өз өміріңді реттеш, ал мен енді өз өмірімді өзім құра алам. Ол көзіме қарап тұрып бір сәтке үнсіз қалды. Сосын жай ғана, кешірші мені, деді де есікке қарай бұрылды. Сол сәтте менің көзіме жас келді. Кешіргім келді, бірақ жүрегім қарсы тұрды. Бала үшін, болашақ үшін мен тыныштықты таңдадым. Сол түні мен алғаш рет
өзімді еркін сезіндім. Жүрегім ауырса да, иығымнан ауыр жүк түскендей болды. Терезеден қарадым. Қала шамдары алыстан жыпылықтайды. Өмір жалғасып жатыр. Мен де жалғастым. Уақыт зымырап өтіп жатты. Ішім үлкейіп, әр қимылым ауырлай түсті. Бірақ жүрегім бәрібір бос емес еді. Ержан кеткелі айдан асты. Бірақ ол менің ойымнан өшпеді. Кейде түнде ұйықтай алмай, терезеден сыртқа қарап отырам. Әр жарық, әр көше шамы оның көзі сияқты. Солай күндер өтті. Босанатын уақытта жақындап қалды. Айналanda ешкім жоқ, тек ішімдегі бала мен. Бір сәтте мен өзімді қатты әлсіз сезіндім. Жедел жәрдем шақырылды. Сөйтіп мен перзентханаға түстім. Ауырсыну басталғанда көз алдыма Ержан елестей берді. Қазір келсе ғой, қолымнан ұстаса ғой, жүрегім соны ғана қалады. Бірақ есік ашылған жоқ. Ешкім келген жоқ. Тек акушерлардың терең тыныс ал деген дауысы естілді. Бірнеше сағаттан соң әлсіз ғана жылаған үн. Кішкентай жүрек, менің балам, менің үмітім. Көзімнен жас ыршып кетті. Құшағыма алып маңдайынан иіскедім. Қош келдің, кішкентайым. Бірақ сол сәттің қуанышының арасында бір мазасыздық пайда болды. Ішім тыныш емес, бірдеңе жетпейтін сияқты. Жүрегім тыным таппай қайта-қайта телефон жаққа қарай бердім. Кенет ішімнен бір дауыс: хабарлас, Ержан білуі керек. Телефонды алып, оның нөмірін тердім. Қолым дірілдеп тұр. 1-2 рет тердім, жауап жоқ. 4-ші рет тердім. Ұзақ үнсіздік. Сосын бір әйелдің дауысы: алло, кім бұл? Жүрегім тоқтап қалғандай болды. Сол сәтте уақыт та, дыбыс та жоғалды. Бұл кім? Дедім мен әрең. Телефон иесі қазір сөйлесе алмайды, деді әлгі әйел сабырлы үнмен. Қолым босап, телефон төсекке түсіп кетті. Көзімнен жас өздігінен ақты. Мен үндемедім, тек баламның әлсіз тынысын тыңдап отырдым. Сол сәтте бәрі анық болды. Ержан мені баяғыдан тек пайдаланып келген. Менің еңбегіммен, сеніміммен, тіпті сезіміммен де. Барлық құжат, барлық іс менің қолымнан өтетін. Ол жай ғана мен арқылы биікке көтерілді. Бірақ мен енді жыламадым. Баламды қолыма алып маңдайынан сүйдім. Сен менің өмірімнің жаңа басысың, дедім сыбырлап. Мен енді ешкімге тәуелді болмаймын. Көзімнен аққан әр тамшы жас күшке айналды. Өмір жалғасады. Бірақ енді менің жолым басқа. Перзентханадан шыққан күні ауа ерекше салқын еді. Қолымда кішкентай орамалға оралған бөпем. Жанымда ешкім жоқ. Бәрі өзімдікіндей тыныш, тек ішімдегі бос кеңістік қысып барады. Мейірбике, күйеуіңіз қайда? Деп сұрағанда тек күлімсіреп, іс сапарда, дедім. Сол сөзді айтқанда жүрегім тілім болып кеткенін өзім ғана білдім. Үйге келген соң жалдамалы бөлмем бұрынғыдан да тар, суық көрінді. Бұрын жалғыздығым жай ғана тыныштық болса, енді ол ауыр үнсіздікке айналды. Бала жылаған сайын менің де ішім егіліп, бәрі жақсы болады деп өзімді жұбататын болдым. Кейде телефонға қарап отырам. Экранда анашым деген жазу тұр. Бір рет бассам болды, анамның таныс дауысы. Қызым, қалайсың деген жылы дауысы естілер еді. Бірақ мен үндемеймін, өйткені ана жүрегі бәрін сезеді. Даусың біртүрлі ғой десе, не айтам? Анашым, мен енді ана болдым, бірақ баламның әкесі жанымда жоқ деп қалай айтам? Мен оңтүстіктің қызы едім. Үлкен отбасында өстім. Әкем әрқашан қыз бала әулеттің абыройы дейтін. Ал мен олардың сол сенімін ақтамадым деп өзімді іштей жегідей жедім. Жұмыс бабымен батысқа кеткенімде
бар өмірім осылай өзгереді деп ойламаппын. Енді таң сайын баламның көзінен өз өмірімнің мағынасын көрем. Ол кішкентай ғана жұдырығын қысып маған қарап күлген сайын, көрдің бе, мен бармын ғой дегендей. Мен бұрынғыдай әлсіз емеспін. Бұрын мен махаббат үшін өмір сүрдім, ал енді мен өмір үшін күресем. Түн ортасында баламды тербетіп отырып, кейде Ержан есіме түседі. Бірақ менің көзімнен жас емес, тек салқын үнсіздік ағады. Өйткені мен енді оны жек те көрмеймін, жақсы да көрмеймін. Ол тек өткеннің сабағы. Сіздер ойлайтын шығарсыздар, ата-анасы қайда, неге келмейді деп. Олар оңтүстікте, ал мен бәрін жасырып келем. Олар жақсы жүрсің бе, жұмыс қалай деп хабарласқанда, мен жай ғана бәрі тамаша деп жауап берем. Олар білмейді. Білсе, жүректері ауырлап кетер еді. Бірақ бір нәрсені анық түсіндім. Өмір кейде бәрін алып кетеді. Арманды, махаббатты, сенімді. Бірақ соның орнына бір ғана нәрсе береді. Күш. Мен енді сол күшпін. Мен енді әлсіз қыз емеспін. Мен анамын. Күндер өтіп жатты. Бір күні таңертең баламның жүзіне қарасам, көздері дәл Ержандікіндей күлімдеп тұр. Іштей бір мұздай ауыр сезім мен жылы мейірім қатар ұйқасып жүрегімнен өтті. Жоқ, мен өткенмен өмір сүре алмаймын дедім өзіме. Сол күні айнаға ұзақ қарадым. Бұрынғы әлсіз көзімнен өмірдің нұры өткен әйел енді жоқ. Көзімде жаңа бір от пайда болған. Мен қайтадан өзімді іздеп тапқым келді. Баламды көршіме қалдырып, бұрынғы кеңсеге бардым. Есіктің табалдырығын аттағанда жүрегім дір ете қалды. Бәрі сол күйі. Қабырғада таныс суреттер, үстелде қағаздар. Бірақ бір нәрсе өзгерген. Ол мен. Ержан ол жерде жоқ екен. Айтуларынша ол басқа жаққа ауысып кетіпті. Жұмысқа қайта қабылдағанымда ішімде бір тыныштық орнады. Мен енді жұмысқа тек ақша үшін ғана емес, өзімнің өмірім үшін келдім. Бірнеше ай өтті. Мен бұрынғыдан да мықты болдым. Бәрін өзім істеп үйрендім. Баланы бағып та, үйде де ұстап, жұмысымды да уақытында бітіріп жүрдім. Әр кеш сайын терезе алдында отырып, ішімнен мен жасай алдым деп қайталаймын. Бір күні кабинет есігі ашылды. Ішке жаңа әріптес кірді. Ұзын бойлы, сыпайы, көз қарасы жылы. Ол маған қолын созып, сәлеметсіз бе? Мен жаңа бөлім басшысымын. Әйгерімсіз бе? Сіздің аты жөніңізді көп естідім. Мықты маман дейді ғой, деді жымиып. Сол сәтте жүрегім бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Бұл жолы мен асықпадым, сенбедім, тек жымиып жауап бердім. Иә, менмін, рахмет. Ішімде кішкентай үміт қана қайта жанғандай еді. Бірақ бұл үміт енді махаббаттан емес, өзіме деген сеніммен туындаған от болатын. Түнде баламды құшағыма алып отырып, өзіме уәде бердім. Өткеннің көлеңкесінде қалмаймын. Енді мен жаңа тағдырымды өзім жазам. Және дәл сол сәтте сездім, менің жаңа өмірім басталды. Махаббат емес, еркіндік пен сенімнің өмірі. Келесі бөлімде екінші мүмкіндік пе, әлде жаңа сынақ па? Міндетті түрде арнама қосылып отырыңыздар.